Жеңістің 72 жылдығы шахарымыздағы Жеңіс саябағында да дүркіретіп тойланды. Мұнда қала тұрғындарының назарына ер есімі ел есінде атты театрландырылған концерттік бағдарлама ұсынылып, келушілерге сарбаз ботқасынан дәм тату мүмкіндігі де бұйырды. Мерекелік кеш соңы дәстүрлі отшашумен аяқталды. Жеңіс күніне орай сахна төрінде патриоттық әндер әулете шырқалып, сұрапыл соғыс туралы қойылымдар да орындалды. Ер есімі ел есінде атты театрландырылған қойылым барысында батырларымыздың майданда көрсеткен қайсарлығы, қайтпас рух пен жалынды жігердің хас үлгісі көрермен назарына ұсынылды. Елбасымыз ауыр күн туды. Ер азаматтарымыз майданға аттанып, қолдарына қару алды. Бүгінде Қарағанды облысы бойынша Лотан соғысында қол жеткізген жеңістің 72-ші мерейтойын 184 ардагер қарсы алды. Оның 89-ы қарағандылықтар. Ал соғыс жылдарында тылда еңбек еткен 13 мыңнан астамы облысымызда тұрады. Солардың бірі соғыс ардагері Малей Александра. Бүгінде қария 92 жасқа келген. Ұлы жеңіс күнімен құттықтаймын, еліміз тыныш болсын, осындай мереке ұйымдастырғандарыңызға көп рахмет. Мерекелік шараның басты ас мәзірі сарбаз ботқасы болды. Арнай рецептпен дайындалған әскери тағамнан дәм татуға қарағандылықтар көп жиылды. Мы первый раз пришли за кашей вот с детьми. Хотим попробовать. Никогда не ели солдатскую кашу. Да, я первый раз пробую кашу. Я надеюсь, что она будет вкусной. Каждый год, но бывает, и бывает это самое. Кашу берем. Каша вкусная. Шара барысында сарбаз ботқасынан бөлек, қала тұрғындарына қара шай да таратылды. Тәжірибелі аспаздар әскери тағамның әзірлеу әдісімен бөлісіп, 250 адамға тағам әзірледі. Біз әрдайым тамақ әзірлеуді таңғы 6-дан бастаймыз. Алдымен пияз бен сәбізді бірге қуырып аламыз. Қуырылғаннан кейін оның үстіне укроп, томат қосамыз. Ал ботқаның өзі суға піскеннен кейін оның үстіне ет консерві салып, соусын құямыз. Ұлы жеңіс күні жылы лебіздерін білдірушілердің қатары көп болды. Гонинцы и наши драгоценные ветераны. Я сегодня хотел поздравить от всей души, пожелать ветеранам нашим здоровья, успеха, благополучия, чтобы ваши все мечты сбылись. А нашей молодежи хотел огромно попросить, чтобы у нас так осталось ветеранов. Мы хотим поздравить всех ветеранов Великой Отечественной войны, которые отдали свою жизнь за то, чтобы мы сейчас жили и ходили по этой земле, чтобы мы существовали вообще. Спасибо вам огромное. Отмечаем День Победы, желаю успехов, чтобы был мир, мир, мир. Мерекелік шара барысы майдан және патриоттық әндер концертіне жалғасты. Ал кеш соңы дәстүрлі отшашумен аяқталды. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.